Сырдария облысында 5 жыл жүрдім. 300-ге өнер шашып үлгі бердім. Жетпеген күш аузына ақындардың әр жерде қаңғып жүрген сөзін көрдім. Мінесін замананың тәмамдапты. Қазақты бар күшінше жамандапты. Не айтса, айып қылып сөйлеу ғайбат, жақсылық ұнамды істі табалмапты. Қазақта жаман да бар, жақсы да бар. Ішінде жүйрік жорға шабан да бар. Жақсылық жамандықпен егіз болып, бұрыннан келе жатқан заманда бар. Жайылған қой сықылды біздің халық. Біз мұны қылып өлең мазақталық. Қазақтың әр түрлі ғайып мінездерін басқа жұрт сөйлеп тұр ғой бізден де анық. Көшкені айт, қонғаны той мерекесі. Сондықтан сарт ноғайдың керекесі. Сарт ноғай орыс орман бас қосқан мен қазақсыз кірмес шырай берекесі. Түркістан, Ташкент барсаң, сарттың наны. Біреуін тегін жесең шығып жаны. Жәрменке базарды қыздыратын қой сиыр жылқы түйе қазақ малы. Қазақтың залалы асар 11 айда. Қай жаққа барған менен таппас пайда. Залалын 11 айдың бірақ өтеп, кетпей ме пайдасы асып бірақ айда. 11 ай өмірі өтер шығын менен, жаз жауын қысы боран ығы менен. Залалын 11 айдың ұмыттырар бір айда болған пайда тығын менен. Сарт ноғай құрып кетті көтерме алған, қаңғырып түзде мұжық егін салған. Білмейді сауданы да пайданы да, қазақ жүр көріп рахат шаруа малдан. Қазаққа барсаң пайда таптың оңай. Кеңпейіл кетпес дәулет берген құдай. Күнелткен әр ауылдың сыртын бермей, кез ұстап ел қыдырған кезбен оғай. Өтірік сөз сөйлейді жанын алдап, қазақтан ат мініп ап жалын талдап. Қазақтың жуындысын сыпырып алып, мақтанар әкеттім деп қазақ талдап. Келеді ишанымын деп сәлде ораған. Шығыбек, Самарқанд, Бұхарадан. Байлардан шартық қошқар жинап алып, малдайғып қалың қалған бір арадан. Деп келер әпендіміз қашқын пысқын, қаңғырған біреу жаз біреу қыс күн. Қол қусырып бәріне тік тұрасың, қазақтай бергені жоқ құдай үшін. Болады бірі дәрігер бірі бақсы, дүние үшін ел қыдырған емес жақсы. Біреуі ишан біреуі қожамын деп, бәрі де бір қазақты алдамақшы. Сарт амалы белгісі есек мінген, пайдасын есегінің әбден білген. Бұзау деген өсек бар ноғайларда, оларда бұл өсекке ерте көнген. Есек бұзау дегеннен қазақ аман, ұшқыр болмай ертерек болған шабан. Мейманына тұрады қойын сойып, қазақты қай жерінен дейді жаман. Қазақтай бай халық жоқ малға толық, әбдіре алтын сандық қара құлып. Қалтасын біраз күнде толтырады қазаққа әкім болып келген ұлық. Күнелткен шаруасы қысы жазы, көзіне бір көрінбес көбі азы. Қуанар Меккедегі бауәдейлерде қазақтан төртті бесті барсы қажы. Қазақта қонағасы айтпен тойдай, отырмас қонақ келсе бір мал соймай. Кең жатқан әр нәрсесі жер үйоқ жұрт, молшылық берекеде болып сондай. Озбайды есек аттан шапқан менен, сиыр жылқы болмайды атлас жатқан менен. Тойдан кеп төрт аяқты болған емес, ешкі егіз ит сегізді тапқан менен. Түлкі қарсақ жолбарыс аю бөрі, ебін тапса алады бірін бірі. Бірі мықты бірі епті болған менен, қойдан көп болған жоқ қой сірә жері. Мұжықтың қаранан жеп қарыны тоқ, кешірер ноғай ауқат дәверіней боп. Ноғай пысық болғанмен сарт амалшыл, асып кеткен қазақтан еш жері жоқ. Нәрсе емес ол біреуден алған сатып, жүрмейді сарт ноғайша басы қатып. Шетінен қырып сойып ішіп жейді, үйінде шалқасынан сұлап жатып. Жалғанда бір еңбегім жаңынбаған жан, тілімді жан деп адам алмаған жан.
тапталып, надандардың аяғына сәулесі болмас мендей қалмаған жан. Авторы Машкүр Жүсіп Көпейұлы, оқыған Кәрім Нұргүл.